Қазақстанда суицид жасау көрсеткіші биыл тағы да өсті. Яғни суицид жасау көрсеткіші жөнінен дүние жүзі бойынша 20-лыққа енген. Мұның себебін сарапшылар балалардың құқығының дұрыс сақталмауымен байланыстырады. Балаларға жасалынатын зорлық-зомбылық сексуалды қылмыстардың көбеюіне қатысты балалар арасындағы суицид саны едәуір көбейген. Соның ішінде Қызылорда облысында 2023 жылдың соңғы жарты жылдығына сәйкес балаларға жасалынған қылмыстың саны 11'den 22'ге дейін өскен. Одан кейінгі орында Түркістан облысы 26,5%-ben, яғни ондағы қылмыс саны 34'ten 43'ке дейін артқан. Ал Атырау облысы 26,3%, Жамбыл облысы 15,8%-ben 19'dan 22'ге дейін көбейген. Wise Watcher рейтингісіне келсек, онда Қазақстанда әрбір 100 мың тұрғынның шамамен 18-і өзіне қол жұмсайтын көрінеді. Мұны суицидолог мамандар Қазақстан соңғы жылдары балалардың қорқынышсыз өмір сүруіне тиімсіз елге айналып бара жатқандығын айтады. Соның салдарынан елде балалар арасында күйзеліс, депрессия көбейіп, соңғы қайғылы жағдайға ұрындыратыны сөзсіз. Біздің болашақтағы қоғамымыз баланың үйде де, түзде де, мектепте де жүрген кездегі барлығымыз бағыт беріп, ол менің балам емес, ол бөтен бала ғой, анау бала сондай жасап бара жатыр екен, бүйтіпті сөйтіпті деген сияқты сөздерін үйіне келіп айтпай, тура сол кезде аналық әкелік өзінің ақылын айтатын болса, мүмкін кейбір балалар көп келеңсіз оқиғадан сақтап қалатын бедік. Сондықтан да қарапайым мысал, қаншалықты біз жас кезінде мектептің мұғалімінің, сынып жетекшінің жаңағы кеңесін орындаймыз. Ал әлеуметтанушылардың пікіріне келсек, Қазақстанда суицидтің көбеюіне бірнеше факторлардың әсер етуі мүмкін. Оның бірі күн көріс деңгейінің нашарлауы болса, айлықтың аздығы, жұмыссыздық, бала күтімі мен үйінде отырған әйелдердің рухани күйзелісі, жалғыздық секілді мәселелер бар. Елдегі өмір сүру салтын материалдық жағдайды түземейінше қоғамдағы суицидтік жағдайды азайтуы мүмкін емес. Сондықтан да қоғам болып, ел болып жастар мен жасөспірімдер арасындағы суицидтің азаюына атсалысқанымыз жөн. Мажан Орынбасан, Нұрғадыр Үрімхан, Жетет Ньюс.